сәлеметсіздер ме? Бүгін 8-ші сынып, 3-ші 90, 2-ші бір жұбы алгебра, квадраттық функция. Бірінші себебіміз берілген f(x) тең болады x-3-тің квадраты азайтылған 1. Параболаның төбесін табыңыз. Ол үшін біз жақшаның ішіндегі x-3-ті 0-ге теңестіреміз. X тең 3 болады. Сосын x-тің орнына 3-ті қоямыз. F 3 тең болады. 3 азайтылған 3-тің квадраты азайтылған 1. 0 азайту 1, минус 1 болады. Сонда мәні 3-те минус 1 болады. Параболаның симметрия бөйсін табыңыз. Симметрия бөйсін табу үшін x 0 тең болады. Минус b бөлінген 2. Ол үшін квадраттық формуламен ашайық. X минус 3-тің квадраты азайтылған 1. Толымды квадрат бойынша x квадрат минус 6x плюс 9 азайтылған 1 тең болады. X квадрат минус 6x плюс 8. Аштық. Енді орнына барып қояйық. B минус b бөлу 2 дедік. Формулада минус бар және b дегеніміз міне минус 6. Минус 6 бөлу 2. 6 бөлінген 2 3 болады. Симметрия бөлсі x 0-іміз 3-ке тең. O x өсімен қиылысу нүктесін табыңыз. Ол үшін x квадрат минус 6x плюс 8 тең 0 деп теңдеу шешейік. X 2 4 пен 2. 2-нің де алды минус. Демек x минус 4 x минус 2 тең 0. X минус 4 тең 0. X 1 4-ке. X минус 2 тең 0. X 2 2-ге тең. Енді жауабы 4-те 0. 2-де 0 болады. O y өсімен қиылысу нүктесін табыңыз. Ол үшін x-тің орнына 0 қойып шығам. 0 квадрат азайтылған 6 көбейтілген 0 қосылған 8 тең 8 шығады. Жауабы O y өсімен қиылысу нүктесі 0-де 8 болады. Функцияның графигін салып, эскизін салыңыз дейді. Ол үшін біз параболланы графигін салу керек біз. X, Y. Бізде параболланың төбесі 3-те минус 1. 1, 2, 3, мында минус 1. Минус 1-де 3 біздің параболамыздың төбесі. Ал x 0 симметрия өсі. Бұны үзік сызықпен жүргізіп қоямыз. Параболан қақ ортасы деген сөз. 4-те 0. Мында 4. Осы OX өсі және OX өсі 2-де 0. Осы 2 нүктеде қияды. Және 0-де 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 мен осы нүкте. Біз осы нүктелерді тұтастырамыз. Және осыны ары қарай созып қоямыз. Графигін эскизін салдық дедік. Екінші себебіміз. Y-тің минус x квадрат плюс 5x минус 5 функциясы берілген. f(x) 3 болғанда дейді. F 3 болғанда x-ның орнына қойып шығам. Минус 3-тің квадраты қосылған 5 көбейтілген 3 азайтылған 5. Минус 9 плюс 15 азайту 5. 6 азайтылған 5 1 болады. Жауабы F 3 тең болады 1-ге. Келесі F минус 4. Минус 4-ті қояйын. Минус 4-тің квадраты
Kosulgan 5, köbeytilgen minus 4, azaytılgan 5. 16 алдындағы минус пен минус 16 көбейтілген минус 20 минус 5 барлығы қосылады да минус 41 болады. Эп минус 4-те тең болады минус 41. Б. Функциясының графигі К 1-де нүктесі өтетін болса K'ны табыңыз дейді. Олай болса мен K X Y'ın бірге тең деген сөз. Демек 1 тең болады минус X квадрат плюс 5 X минус 5. Реттеп жазсам X квадрат минус 5 X плюс 4 тең 0. Енді түбірлерін тапсам 4 пен 1, x пен 2, 2, 4 пен 5, 6 минус болады. x минус 5-те x плюс 1 тең 0. x 1 5-ке x 2 минус 1-ге тең болады. Енді осы жерде bir de minus bir demek x ten 5 boladı. Tak, k ten 5 degen söz. Kelesi üçüncü sep. Özen ağızın jıldamdığı sekundına metre y deydik. Özen terengdigi x tәулігі y ten minus x kvadrat kosulgan 9x minus 14 формуласы мен берілген өзен ағыс жылдамдығы 0-ге тең болғандағы ең үлкен тереңдікті және ағыс жылдамдығын ең үлкен болғанда тереңдік тап дейді. Олай болса 0-ге тең деп тұр. Демек мен берілген функцияны 0-ге теңестіремін. Так. 0 тең болады минус x квадрат плюс 9x минус 14. Минус 1-ге көбейтсем. Минус 1-ге көбейтсем. X квадрат минус 9x плюс 14. Тең 0. Енді түбірлерін тапсам 14, 2 мен 7, x, x, 2 өнімді алды минус. X минус 2 және X минус 7 тең 0. X 1-іміз 2-ге, X 2-іміз 7-ге тең. Жауабын былай жазамын. X 1 тең 2 метр секундына. X 2 тең 7 метр секундына деп. Енді ары қарай X 1 мен X 2-ні қосып 2-ге бөлемін. 2 қосу 7 бөлу 2. 9 2 бөлсем 4 жарым. X'тің орнына қойып шығу керекпін. 4,5'тің квадраты азайтылған 9 көбейту 4,5 қосылған 14. 4,5'тің квадраты 20 бүтін 100'ден 25 азайтылған 40,5 қосу 14. Тең болады. 6,125 шығады. Жауабымыз X тең 4,5 метр секунд. Y тең 6,125 метр болады. Назарларыңызға рахмет. Каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер.